Футболдың отаны Англиядағы әйгілі Уэмбли стадионында қазақстандық жастардың ұйымдастыруымен студенттер арасында футболдан тамыды кубок өтті. Жыл сайын өткізілетін доп додасы биыл Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналды. Тілшіміз әңгімелейді. Бұл команда ағылшын футболы премьер лигасының кешегі чемпионы Лестер Сити футбол клубы орналасқан Лестер қаласынан келіп отыр. Студенттер болашақ бағдарламасы мен Лестер университетінде магистратурада оқып жатыр және бүгін сүйікті командаларының жеңісін қайталама қойды. Это, конечно же, благодаря... Осы елден алып жатқан біліміміздің арқасында болашақта еліміздің экономикалық, саяси, әлеуметтік дамуына үлес қосамыз деген үміттемін арқашанда. Осы тәуелсіздіктің арқасында біз еркін ойлап, еркін білім алып, еркін жұмыс істеп, еркін өмір сүріп келеміз. Шараны ұйымдастырушы Біріккен Корольдіктегі Қазақстан студенттерінің қауымдастығы. Турнирде қатысушылардан жиналған қаражат елдегі науқас баланың еміне жіберіледі екен. Өз елінің патриоттары Қазақстанның болашағы сауатты және салауатты жастардың қолында екеніне сенімді. В этом году мы посвящаем турнир. Бұл жылы біз турнирімізді ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арнап отырмыз. Біз Қырғызстан, Әзербайжан, Ресей, Өзбекстан және басқа да елдердің жастарымен тығыз байланыстамыз. Біз осынау ұлы мерекені достарымызбен бірге атап өткенді жөн көрдік. 10 жылдан астам уақыттан бері ұйымдастырылып келе жатқан турнирдің бүгінгі ойынында лондондық Армада құрама командасы жеңіске жетті. Олар өз кезегінде өздерінің емес достықтың жалауы желбірегеніне сенімді және ортақ жеңістерін Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығына арнап отыр. Меруерт Айтқазықызы, Ғалымжан Қараманұлы, қорытынды жаңалықтар, Ұлыбритания.